Мәдениет және өнер қызметкерлері күніне сонда Шәкәрім Құдайбердіұлының 165 жылдық мерейтойы қарсаңында Абайдың Жидебай бөрілі музей қорығында Шәкәрім даналығы атты әдеби квест өтті. Іс-шараны музей директоры Тұрдықұл Шаңбай ашты. Енді соны мынандай тақырып қойып әдеби квест өткізу осының ішінде мына жастардың ішінде осы мәдениет салы қызметкерлерінің ішінде небір үздіктер отыр. Сондықтан бақтарың ашылсын деймін. Бұл ғылым дегенің өз шегі жоқ нәрсе, бұл ғажап нәрсе, адамды нұрландырады. Сондықтан бүгінгі біздің мерекеде бәріміз келіп, міне тілдерді басқару саласы біздің музей бірге өткізіп жатқанына мен өте қуаныштымын. Семей қаласының мәдени және тілдерді дамыту басшысы Маржан Бахатованың айтуынша, мұндай іс-шаралар елдің басты рухани байлығы, асыл мұрасын дәріптеуге үлкен мүмкіндік береді. Себебі өнерді құрметтеу, мәдениетті өркендету барша жұрттың үлкен парызы. Осы іс-шараны ұйымдастырудың ең басты мақсаты сол қаламыздағы облыстық қалалық деңгейдегі мұражайлар, кітапханалар, филармония, мәдениет сарайы сияқты өнер ошақтарында қызмет етіп жүрген әріптестерімізді кәсіби мерекелеріне орай бір ынталандырып, көңілдерін сергітіп, осы Шәкәрімнің өмірі мен шығармашылығы жайындағы конкурсқа яғни қатыстырып отырмыз. Биыл осы Шәкәрімнің даналығын жан-жақты қарастыру мақсатына арнап отырмыз. Бұл дегеніміз сол өзіміздің әріптестерді кәсіби мерекесі енді қарсаңында көтермелеу, ынталандыру мақсатында өтіп отыр. Қазақ поэзиясының асқар шыңы Абай қалдырған шығармашылық дәстүрді жалғастыра отырып, өз жаңалықтарымен байытып өрнектеген ақын, философ Шәкәрім Құдайбердіұлының көркем мұрасы әдебиетіміздің асыл қазынасы дейді ойын қатысушылары. Яғни бүгінгі шарада Шәкәрімнің өміріне, Шәкәрімнің шығармашылығына байланысты қызықты деректерді ойын түні арқылы жеткізу. Жалпы Шәкәрімді тану бар, және оны жеткізу бар. Сол жеткізудің өзінің не бір түрі бар, соның бір қызықты дүниесі адамды тарту, бұл квест ойын ретінде адамдарды таныту. Бұндай шара бұл Шәкәрімді тану, Абай тану. Бұл қазақтың марғасқалар маңдайына біткен жарық жұлдыздарын жаңа бір қырынан тану, білу деген сөз. Сондықтан осындай шара көп болсын, көбейе берсін, жалғасын тапсын деген тілек айтамыз. Бұл шарада тек Шығыстың шайырларын емес, Шыңғыстан шыққан шайырды танимыз. Оның ішінде Шәкәрімнің кім екенін шағын түрде аз да болса көп деректерпен тануға білуге тырысамыз. Ойынға қатысушылар топқа бөлініп, Шәкәрім Құдайбердіұлының өмірі мен шығармашылығына арналған сұрақтар мен тапсырмаларды орындап, бөлініп бекітілген бекеттермен жүріп отырды. Іс-шара қорытындысы бойынша жеңімпаздар анықталып, Семей қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі тарапынан дипломдармен марапатталды. Еркежан Қуатқызы, Сұңғар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы.